Балапан арнасының тікелей эфирінде «Кім тапқыр ойна» бағдарлама жүргізушісі мен Алихан Рызахан. Достар, бағдарламамызды бастамас бұрын арнамыздың көрермендерін алда келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Жаңа жыл, жаңа бақыт, жаңа қуаныштар әкелсін. Достар, бүгін өздеріңмен қызық ойын ойнаймыз. Бізге қоңырау шалуды ұмытпаңдар. Тікелей эфир нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 7172. Достар, бүгін біз күнделік ойын ойнаймыз. Ойын шарты сендерге қиын болмайды деген ойдамын. Экранда апта күндер жазылған күнделік ашылады. Әр күннің артында сөздер жасырылған. Қатысушы апта күнін таңдап, сол жерде шыққан сөзден бір немес әріптерден бір минуттың ішінде бірнеше мағыналы сөз құрау керек. Мысалы, балапан сөзінен бала, ала, апа, ана деген бірнеше сөз құрауға болады. Ең көп сөз құраған ойыншы жеңімпаз атанады. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ал жеңімпаздарымызға балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар екенін ұмытпаңдар. Тікелей эфир телефоны 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 7172. Бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Замира. Есімің кім? Замира. Забира? Жасың нешеде? 8-де. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Шымкент. Тамаша, ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендеше бастайық. Экранға күнделік берілсін. Мінекей, күнделік ашылуда. Қай апта күнін таңдайсың? Жұма. Жақсы, жұма ашылсын. Саған құмырсқа деген сөз шықты. Дайын болсаң, уақыт кетті. Құм. Құм. Асық. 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 Ақыл. Ақы. Қалай дедің? Ақ. Ас. Ас. Я, тағы. Қас. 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 Қалай? Қос, қар. Иә, сонымен? Сақ. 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 Иә, сенің уақытың аяқталды. Сен құмырсқа сөзінен құм, асық, ақ, ас, қас, қос, қар және сақ деген сөзді 8 сөз құрадың. Жарайсың, ойынды соңына дейін көр, бәлкім жеңімпаз атанарсың. Замира, кімге сәлем жолдайсың? Апама, атама, әкеме, анама. Жақсы. Замираның ата-анасына, ата-әжесіне біз де сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет, Замира. Сау бол. Сау бол. Досым, күнделік ойыны саған ұнады ма? Аз уақыттың ішінде бір сөздің әріптерінен бірнеше сөз құрау арқылы біз шапшаңдыққа ғана үйреніп қоймай, ойлау қабілетімізді де дамыта аламыз. Әрі сөздік қорымызды байиды. Ендеше хабарлас. Тікелей эфир нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 7172. Жеңімпаздарға балапан арнасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар екенін ұмытпаңдар.
Достар, бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Самғат. Самрат. Самғат. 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 Қасың ішінде? Сегізде. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Тараз қаласы. Тамаша. Таразда орайы қалай? Жел болып жатыр. Керемет. Сен ойын шартымен таныссың ғой, иә? Иә. Ендеше бастайық. Экранға күнделік берілсін. Мінекей күнделік ашылуда. Қай апта күнін таңдайсың? Самғат? Сен тікелей эфирдесің, кезетте ғой? Сенбі. Жақсы, сенбі ашылсын. Мінекей, сенбі ашылды, саған Қазақстан деген сөз шықты. Дайын болсаң, уақыт кетті. Сен Қазақстан сөзінен бірнеше мағыналы сөз құрауын керек. Уақыт кетті. Қазақстан. Сен Қазақстан сөзіндегі әріптерден сөз құрауын керек. Мысалы, Қазақстан сөзінен қаз. Қаз. Ақ. Сақ. Қан. Сан. Қар. Қалай дейсің? Сақ. Иә, сенің уақытың аяқталды. Сен Қазақстан сөзінен қазақ, қаз, ақ, сан, сақ деген бес сөз құрадың. Жарайсың. Самғат, кімге сәлем жолдайсың? Алматыдағы досыма. Есімі кім? Нұрали. Самғаттың Алматыдағы Нұрали есімді досына біз де сәлем жолдаймыз. Самғат, хабарласқаныңа рахмет. Ойынды соңына дейін көр. Сау бол. Сау болыңыз. Достар, бүгін сендерге күнделік ойынын ұсынып отырмыз. Экранда апта күндері жазылған күнделік ашылады. Апта күндерінде сөздер жасырылған. Қатысушы апта күнін таңдайды. Сол жерде шыққан сөзден бір минуттың ішінде мағыналы бірнеше сөз құрау керек. Ең көп сөз құраған ойыншы ойын соңында жеңімпаз атанады. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Бізге хабарласыңдар. Тікелей эфир нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Көркем. Көркем, жасың нешеде? 6-да. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Қалғалы ауылы. Тамаша. Ойын шартымен таныссың ғой, иә? Иә. Ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Көркем, қай апта күнін таңдайсың? Бейсенбі. Жақсы, бейсенбі ашылсын. Саған теледидар деген сөз шықты. Сонымен дайын болсаң, уақыт кетті. Қалай? Ел. Ар. Ар.
Ел. Елді жаздық. Сонымен. Дар. Тағы. Тар. Дар. Мағыналы сөз болу керек. Сонымен. Еле. Көркем. Еле. Еле. Көркем. Сенің уақытың аяқталды. Ине деген сөз құрай алмаймыз, себебі Н әрпі жоқ. Көркем, сенің уақытың аяқталды. Сен теледидар сөзінен ел, ар, иле деген үш сөз құрадың. Жарайсың. Кімге сәлем жолдайсың? Достарыма. Келе жатқанына құтты болсын. Рахмет. Көркемнің ата-анасына, достарына біз де сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол, көркем. Сау бол. Достар, сендер хабарласқанша жаңа жыл мерекесі туралы қызық ақпараттар айтып берейін. Ұлыбританияда балалар жаңа жыл жақындағында Санта Клаусқа хат жазып, сыйлық сұрайды екен. Даниялықтар мерекеде ыдыс аяқтарды сындырса, Италияда ескі заттарды терезеден лақтырады. Ал Австралияда жаңа жыл келер күні екі рет от шашу болады. Оның бірі кешкі сағат 9-да балалар үшін ұйымдастырылса, ал түнгі 12-де үлкендерге арналады. Міне, әлемде талай қызық бар, ақпаратым сендерге ұнады деген ойдамын. Ендеше арнамызға хабарласуды ұмытпаңдар. Тікелей эфир нөмірін тағы бір рет қайталап берейін. 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 7072. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Есімің кім? Темірлан. Есімің кім? Темірлан. Сен тікелей эфирдесің. Темірлан. Жасың нешеде? 7-де, 8-де. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Алматы. Тамаша, ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендіше бастайық. Экранға күнделік берілсін. Мінекей. Күнделік ашылуда. Темірлан, теледидардың дауысын ақырындатып, телефон тұтқасы арқылы сөйлесуіңді сұраймын. Себебі ойын барысында теледидар дауысы кедергі келтіреді. Келістік пе? Иә. Рахмет. Дайын болсаң, ойынды бастайық. Сонымен қай апта күнін таңдайсың? Жұма. Жақсы, жұма ашылсын. Саған балапан деген сөз шықты. Дайын болсаң, уақыт кетті. Бала, ала. Бала, ала. Иә. Дала. Сосын? Алыс. Ал. Ал. Алма. Ана. Алма. Ай. Алма деген сөз құралмайды. Себебі мәрпі жоқ. Әріптерге мұқият қарасаң, әлі бірнеше сөз құруға болады. Бал. Темірлан, мен саған көмектесейін. Иә, бал. Бар. Ра әрпі жоқ. Бала. Сенің уақытың аяқталды. Сен балапан сөзінен бала, ала, ал, ана, бал деген бес сөз құрадың. Жарайсың. Темірлан, кімге сәлем жолдайсың? Анама, әкеме, әміме, Неймарға.
Жақсы. Темірланның ата-анасына, інісіне, бауырларына бізде сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Бағдарламаны соңына дейін көр. Сау бол. Достар, студиямыздың байланыс нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Сәлем. Сен тікелей эфирдесің, есімің кім? Байланыстасың ба? Есімің кім? Султан. Султан, жасың нешеде? Жетіде. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Султан, қай қаладан хабарластың? Сен тікелей эфирдесің. Сонымен, бізде уақыт шектеулі. Сонымен, Султан, байланыстасың ба? Иә. Yeah. Ойнануға дайынсың ғой, иә? Иә. Yeah. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Алматы. Бәрекелді. Сонымен ойын экранға берсін. Мінекей, күнделік ашылуда. Султан, қайыпты күнін таңдайсың? Султан, байланысасың ба? Жақсы, жұма ашылсын. Саған өскемен деген сөз шықты. Сонымен дайын болсаң, уақыт кетті. Өз. Өз. Кеме. Кеме. Кем. Кен. Мен. Кем. Мен. Ен. Ен дейсің бе? Иә. Yeah. Емен. Ек. Ек. Иә. Yeah. Сонымен. Сонымен. Yes. Қалай дейсің? Yes. Yes. Сенің уақытың аяқталды. Сен өз кемен сөзінен өз, кеме, кем, мен, емен, ек, ес деген жеті сөз құрадың. Жарайсың. Кімге сәлем жолдайсың? Нағашы атама, нағашы әжеме, апама, атама. Өзімнің Алматыда тұратын сыныптасым Мирас пен Іңкәрға сәлем жолдайым. Жақсы. Енді сонымен біз Султанның ата-анасына, нағашы атасына, нағашы әжесіне, атасына, апасына, сыныптастарына сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Султан, айтпақшы, жаңа жылыңмен. Рахмет. Хабарласқаныңа рахмет. Ойынды соңына дейін көр. Бәлкім жеңімпаз атанарсың. Сау бол. Сау бол. Досым, күнделік ойыны саған ұнады ма? Аз уақыттың ішінде бір сөздің әріптерінен бірнеше сөз құрау арқылы біз шапшаңдыққа үйреніп қана қоймай, ойлау қабілетімізді де дамыта аламыз. Әрі сөздік қорымызда байиды. Ендеше хабарласыңдар. Тікелей эфир нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар екенін ұмытпаңдар. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем.
Сәлем. Есмің кім? Раяна. Есмің кім? Қаттырақ сөйле. Раяна. Раяна жасы нешеде? 7-де. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Ақтау. Бәрекелді, ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Экранға күнделік берілсін. Неке күнделік ашылуда. Раяна, қайыпты күн таңдайсың? Дүйсенбі. Дүйсенбі. Дүйсенбі ашылсын. Саған ақша қар деген сөз шықты. Сонымен дайым болсаң, уақыт кетті. Ақ. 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 Қу. Қар. Қалай? Қар. Қар. Шар. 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 Ақшар. Ақша. Қаш. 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 Я. Сонымен, Раяна, сенің 8 секунд уақытың қалды. Қара. Қара. Уақытың аяқталды. Сен ақша қар сөзінен ақ, қар, шар, ақша, қаш, қара деген 6 сөз құрадың. Жарайсың. Раяна, кімге сәлем жолдайсың? Апама. Апама. Раянаның ата-анасына, ата-апасына біз де сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Ойынның соңына дейін көр. Бәлкім жеңімпаз атанарсың. Достар, бүгін сендерге күнделік ойынын ұсынып отырмыз. Экранда апта күндері жазылған күнделік ашылады. Апта күндерінде сөздер жасалған. Қатысушы апта күнін таңдайды. Сол жерде шыққан сөздің әріптерінен 1 минуттың ішінде мағыналы бірнеше сөз құрау керек. Ең көп сөз құраған ойыншы жеңімпаз атанады. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ендеше хабарласыңдар. Студиямыздың байланыс нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 7172. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есмің кім? Құдайберген. Құдайберген, жасың нешеде? 11-де. Танысқаныма қуаныштымын. 11-де. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Шымкент. Бәрекелді. Ой шартымен танысың ғой, иә? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Экранға күнделік берілсін. Сонымен күнделік ашылуда. Қайыпты күнін таңдайсың? Дүйсенбі. Жақсы, дүйсенбі ашылсын. Саған мамыражай деген сөз шықты. Дайын болсаң, уақыт кетті. Мамыр. Мамыр. Жай. Жай. Ыр. Ыр. Ар дедің бе, ұр дедің бе? Ұр. Мағыналы сөз болу керек. Ай. Ай. Ай.
Sonu men. Senin 15 sekund uaktın kaldı. Құдай берген сенің уақытың аяқталды. Сен мамыражай сөзінен мамыр, жай, ай деген үш сөз құрадың. Жарайсың. Құдай берген, сен Балапан арнасының көрермендерін жаңа жылмен құттықтасаң болады. Мен Мейіржан Нұр болсын, Рамазан деген достарыма сәлем жолдайым. Жаңа жылдарын құтты. Жақсы. Құдай бергеннің барлық достарына сәлем жолдаймыз. Келе жатқан жаңа жыл мерекесі құтты болсын. Хабарласқаныңа рахмет, сау бол. Достар, студиямыздың байланыс нөмірлері 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Есімім Али. Али, жасың нешеде? 9-да. Бәрекелді, қай қаладан хабарласып отырсың? Астанада. Тамаша, ойыншармен танысың ғой, а? Иә. Yeah. Ендеше бастайық. Экранға күнделік берілсін. Күнделік ашылуда. Сонымен, Али, қайыпты күн тыңдайсың? Жома. Жақсы, жұма ашылсын. Саған кітап құмар деген сөз шықты. Дайын болсаң, уақыт кетті. Кітап. Кітап. Құмар. Құмар. Құр. Құр. Иә. Апа. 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 Ара. Ара. Ар. Ар. Құрт. Ұр. Құрт. Иә. Али. Ау. Али, сен 10 секунд уақытың қалды. Ат. Қалай? Ат. Ат. Сонымен сенің уақытың аяқталды. Али, сен кітап құмар сөзінен ұр деген сөзде қабылдайық. Ұр. Сен кітап құмар сөзінен кітап, құмар, құр, апа, ара, ар, құрт, ат, ұр деген 9 сөз құрадың. Жарайсың. Ойынды соңына дейін көр. Бәлкім жеңімпаз атанарсың. Сау бол. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Сау бол. Міне, достар, жеңімпазды анықтайтын уақыт келді. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы көп ұпай жинады екен. Бүгінгі ойынның жеңімпазы Али, кітап құмар сөзінен 9 сөз құрады. Бәрекелді Али, сен Көптам қыр бағдарламасының жеңімпазысың. Құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Достар, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше, сау болыңдар!